Шымкентте 2 апта ішінде 214 адам вирус жұқтырып үлгерген. Жұқпалы індеттің көбеюі тұрғындарды алаңдатып отыр. Бұл туралы мәлімдеген Шымкент қаласы денсаулық сақтау басқармасының басшысы Бақытжан Жолдасбекұлы тұрғындарға бетперде тағуды қатаң ескертті. Ендігі мәселе науқастармен байланысқа түскен 900-дей азаматтың өзгенің өміріне қауіп төндіруі. Жалпы жыл басынан бері 214 адам жұқпалы індетпен ауырып, оның 145-і емделіп шықса, 2 тұрғын қайтыс болған. Ал өткен тәулікте 19 азаматтан коронавирус анықталды. Ковид жұқтырғандар санының күрт өсуін басқарма басшысы қауіпті деп танып отыр. Сондықтан қала тұрғындары өз денсаулықтары үшін сақтық шараларын күшейтіп, бетперде тағуды ұмытпағаны жөн. Жаңа жылдың бірінші күнінен бастап, осы 2021 жылдан бастап бізде саны бірдесін өсіп кетті. 19-29-ға дейін барған күндер болды. Мысалы ретін айтатын болсақ, кешегі тәулікте бізде Шымкент қаласында 19 жағдай тіркеліп отыр. Бұл өте үлкен тревога деп айтуға болады. Мінекі сол 19 жағдайдың солармен бірге байланыста болған 900-дей адам бар. Олардың бәрі қазір Шымкент қаласының әр жерінде орналасқан, үйлерінде отыр. Енді ол бойынша емханалар жұмыс жасап жатыр. Яғни емханалар соларға күніне 2 рет телефон шалады, азан сағат 9-да және түстен кейін шалады, олар үйінде отыру керек деп айтылады. Екіншіден, оларда белгілі бір симптомдар болатын болса, не істеу керек екен, емханаға қашан бару керек, жедел жәрдем қашан шақыру керек. Мінекей, бірақ ең басты мәселе, олар үйінен шықпай отыру керек. Қазір Шымкент қаласының инфекциялық ауруханаларында 69 адам коронавирустен, 41 азамат пневмониядан емделіп жатыр. Бүгінгі таңда төсек орынның жетіспеушілігі жоқ. Жалпы бізде қазір Шымкент қаласында А, Б, С планы жоспарланған. Егер күрт өзгеріп эпидемиологиялық ахуал болатын, жағдай күшейіп кетсе, дағдарыс болатын болса, біз бағанағы осы А, Б, С планы бойынша жұмыс жасаймыз. Қазір таңда бізде ахуал А планы бойынша, яғни бізде 1000-нан аса төсек орны бар, соның ішінде қазір таңда 217 төсек орнында адамдар жатыр. Оның егер цифрасын тоқтайтын болсақ, яғни оның ішінде 69 адам коронавируспен ауырып сол жерде жатыр, 107 адам бізде ол пневмониямен жатыр, ОРВИ-мен жатыр, жедел респираторлық вирусы инфекция, және де мынау пневмониямен 41 адам жатыр. Жалпы жыл басынан бері пневмонияны жұқтырған бізде 68 адам болып отыр. Бұл да өте үлкен көрсеткіш. Сол үшін біз Шымкент қаласының тұрғындарына және Шымкент қаласына келген қонақтарға бәріне баяндап айтатынымыз, құрметті тұрғындар, қазіргі жағдай эпидемиологиялық ахуал өте қиын. Егер басқа облыс, басқа қалаларды қарайтын болсаңыздар, олар қызыл желекке кіріп кеткен. Біз жасыл желектеміз, но егер бізде 30-дан аса науқастар тіркелетін болса, күні біз біріншіден банағы сары желекке, одан кейін қызыл желекке өтіп кетсек, ол кезде бізде банағы түрлі локдаундар қолданылады. Сонымен қатар, балалар арасында өткір ішек инфекциялары көбейіп кетті. Мұның себебін басқарма басшысы бұлай түсіндірді. Балалар арасында өткір ішек инфекциясы, ол бізде жылдағы болатын мәселе. Көбінесе ол негізі бізде күз айында болатын еді. Жаз күз айларында, жаз айында себебі ол жеміс жидектермен, дарбыз қауындармен жеу. Екінші күз айында ол, яғни мектепке барған кезде бірдесін бала әртүрлі бана мектеп тамағын жеген кезде организмі үйренбеген. Ал мынау жағдай қазір көбейіп кеткен, себебі балалардың барлығы қазір үйінде отыр карантинде, яғни жаңа жылда бізде ешқандай ограничение болған жоқ, ата-анасы не жесе де оны жегізді, мінекей содан ішек аурулар көбейіп, осындай түрлі жағдайлар болып жатыр. 90 айының соңында жаңа жыл мейрамын өздігінше атап өткендер болды. Адамдар көптеп бас қосып, елімізде жарияланған карантиндік шектеулерін ескерусіз қалдырып жатты. Соның салдарынан жұқпалы індетті кенедей жабыстырып алғандардың саны өсті. Осылай деген басқарма басшысы Бақытжан Пазелов әлі де тұрғындарға босаңсуға болмайтынын жеткізді. Әйгерім Орынбасар, Нұрберік Тұрғын, Айға қоғамдық телеарнасы.